Жеке бастың мүддесінен көрі халық денсаулығын сақтауды алдыңғы кезекке қоя білетін жаны жомар, жүрегі дархан, қолы жұмсақ, білікті дәрігерлердің еңбегі қашанда ерен. Басымыз ауырып, балтырымыз сыздаса жүгінетін ақжелеңді абзал жандар туралы қанша айтсақ та артық етпейді. Себебі олардың ерен ерлігі баршаға үлгі. Облыстың денсаулық сақтау саласындағы мыңдаған медицина қызметкері науқастарға қалтқысыз қызмет көрсетуде. Арнаның түсірілім тобы Қаратөбе ауданында болып, саланың білікті мамандарымен жүздесіп қайтты. Аурумен күресіп, адам өміріне араша түсуге терең білім мен қажыр қайрат қажет. Ауыртпалығы басым саланы таңдаған Мақсот Өтеғалиев күн сайын таңмен таласып, асыға жұмысқа аттанады. Алдына келген әрбір науқастың құлантаза айығып кету үшін жан аямай еңбек ететін дәрігердің ерлік істері мақтауға тұрарлық. Мақсот Өтеғалиев ең алғаш еңбек жолын 1978 жылы Қаратөбе ауданының учаскелік дәрігері болып бастаған. Ол денсаулық сақтау саласында 40 жылдан астам уақыттан бері абыройлы қызмет етіп келеді. Науқастардың есен саулығы өлшеусіз бақыт дейді Ақжел. Жас нәрестелердің дәрігерім бір жан, неонатологпын. Сол ата қарайым арасында босанатын әйелдер болады. Оған шақырады, түнде шақырады. Денсаулықтан отбасы санасы. Біздің айдың бір 10-15 күн ұйықтамаймыз. Түнде 2-де, 3-де оянып тұрғыза болады. Уақытпен санаспаймыз. Жанына жақын мамандықты жаңылмай таңдап, айналасына ізгілік шуағын шашып жүрген өзесінің шебері бүгінде Қаратөбе аудандық ауруханасында балалар дәрігері болып еңбек етеді. Әр адамның өмірі ақжелеңді жандармен тығыз байланысты. Күнделікті тірлікте дәрігер көмегіне жүгінетін кездер аз емес. Осыдан 2 жыл бұрын Қытымыр қыста Бесоба ауылында 9 айлық сәбиін емізіп отырған ана кенет ұйықтап кетеді. Оянса нәрестесі жанында болмаған. Сыртқа шықса сәби бүксіп, денесі мұздап кеткен екен. Жедел жәрдем көлігімен желдей ескен Мақсот Өтеғалиев баланың мұрнына зон салып, дереу өңеші арқылы жылы шай жіберіп, 20 минуттың ішінде аман есен алып қалады. Ауырып сырқатына ем іздеген жандарға талай мәрте қуаныш сыйлаған Мақсот ағамызға аудан халқының ризашылығы мол. Так, балам қалғалай. Жақсы. Аха, қалайсың, жақсысың ба? Иә. Сен де жақсы ұйықтадың ба? Иә. Ішің ауырған жоқ па? Жоқ. Ой, молодец, сарайсың балам. Балалардың ауырған жерін анықтау, дертіне шипа табу аса ұқыптылық пен қырағылықты қажет етеді. Сұрақтар қойып, солай нетпесең, өздіктерінен балалар көп іштен айтпайды. Ауырған жерін айта алмайды балалар. Сонда каждый әрбір несіне сөздеріне мән беру керек. Мұнымен қоса Мақсот аға ФГДС және ультра дыбыстық зерттеу құрылғыларының да тілін жетік меңгерген. Ол бүгінде жас мамандарға өзінің бар білгенін үйретіп, тәжірибесімен бөлісіп, аудандағы медицина саласының өрістеуіне зор үлес қосып келеді. Өзінің іскерлігінің, еңбекқорлығының, ізденімпаздығының арқасында әріптестер арасында да беделі биік, сый құрметі ерекше. Балаға дегенде қараған уақытта оның мейірімділігі шексіз. Сонымен бірге әріптестерінің алдында беделі өте жоғары адам. Мақсот Өтеғалиев қызметте жоғары санатты дәрігері. Денсаулық сақтау саласының үздігі болса, отбасында шаңырақтың арқа сүйері, қамқор әке, ата. Оның бос уақыты көп бола бермейді, ал қолы қалт еткен сәтін немерелермен өткізгенде жаны сүйеді. Сондай ол 6 түрлі музыкалық аспапта ойнап ән салады. Тәуліктің қай сағатында болса да науқастарға қол ұшын созуға дайын абзал жандардың бірі Айша Мусина. Дәрігер ең алғаш еңбек жолын Батпақкөл фельдшерлік пунктінде бастаған. Содан 1989 жылы қазан айында Қаратөбе аудандық жедел жәрдем бөліміне жұмысқа орналасқан. Білікті маман өзінің туған жерінде 30 жылдай уақыт бойы еңбек етіп келеді. Күн сайын науқастарға емшаралар көрсетуден бөлек, өзге де күйкі тірлікке қарамастан ақжелеңді жан әрқашан жайдары мінез танытып жүруді құп көреді. Жол оқиғалары болады. Соның бәріне жаңағыдай психологиялық әзірлікпен барасың енді. Неше түрлі жүрек аурулар, инфарктар болды. Құдайға шүкір, әйтеуір көзімше қайтыс болып кеткен жоқ. Қайткенде де әйтеуір осы ауруханаға жеткіздім. Кез келген науқастың қажетті ем алып, сауығып кетуіне күш салатын мамандық иелерінің еңбегі өлшеусіз. Өздерінің төл мерекесінде де мейірімді жандар жұмыс орнында. Уақытпен санаспай еңбек ететін медицина қызметкерлері барлық құрметке лайық.